Ассаламу алейкум. Эфирде жаңалықтар. Студияда Азамат Әбілқайыр. Қасым-Жомарт Тоқаев, Өзбекстан президенті Шавкат Мирзиёев пен кездесті. Қазақ елінің басшысы мемлекетаралық кеңес құру жөнінде ұсыныс айтты. Кеңес аясында біз қажетсіз ресмиліктен тыс іскерлік негізде жиі бас қосаламыз деді Қасым-Жомарт Тоқаев. Бұдан бөлек, екі ел арасындағы сауда айналымының көлемі жуық арада 5 миллиард долларға, одан кейін 10 миллиард долларға дейін жетпек. Тараптар тағы қандай мәселелерді талқылады? Бақыт Топтаева рет-ретімен баяндайды. Касым Жомарт Тоқаев Қазақстанға ресми сапармен келген өзбек президенті Шавкат Мирзиёевті Ақорда сарайында қарсы алды. Салтанатта сап түсіген құрмет қаралым басшысы рапорт берген соң бауырлас екі елдің әнұрандары орындалды. Бұдан кейін Қасым Жомарт Тоқаев пен Шавкат Мирзиёев сарайдың шығыс залында шағын құрамда келіссөз өткізді. Екі жақты бас қосуда стратегиялық серіктестікті нығайту мәселесі талқыланды. Оның ішінде саяси, сауда-экономикалық, инвестициялық, көлік-транзиттік, мәдени-гуманитарлық ынтымақтастық тілге тиек етілді. Сондай-ақ, Орталық Азиядағы қауіпсіздікті қамтамасыз ету және көп жақты құрылымдар аясындағы өзара іс-қимыл мәселелері сөз болды. Құрметті Шавкат Мирзиёев, ең алдымен сізге шын жүректен Қазақстан Республикасына мемлекеттік сапармен келуіне ризашылығымды білдіремін. Біз үшін, екі еліміз үшін өте керек, өте қажет іс-шара. Сондықтан біз сіздің сапарыңызға үлкен мән беріп отырмыз. Шын мәнінде алдымызда тұрған мақсаттар өте ауқымды. Үкіметтеріміз белсенді түрде жұмыс істеу керек. Бүгін біз бір қатар келісімге қол қоямыз. Одақтас қарым-қатынас жөніндегі декларацияға қол қоямыз. Бұл құжат екі ел арасындағы қарым-қатынасты жаңа деңгейге апармақшы. Сондықтан сіздің сапарыңыз өте жемісті, сәтті болатынына ешқандай күмән жоқ. Уважаемый Касым Жамал Кеменович, я хочу выразить. Құрметті Қасым Жомарт Кемелұлы, ең алдымен өзіңіздің және Қазақстан тарапының Өзбекстанның делегациясын дәстүр бойынша жылы қабылдап жатқандарыңызға шын жүректен ризашылығымды білдіргім келіп отыр. Қазақстан тәуелсіздігінің 30 жылдық мерейлі датасы қарсаңындағы сапарымыздың мәні тереңде. Олай болуы кездейсоқтық емес әрине. Екі халықтың да ғасырлар бойғы достығы одан әрі нығая түседі деп сенем. Сапар алдында талай іс атқарылды. Премьер-министрлер кездесіп, форумдар өтті. Бұның бәрі жемісті әріптестіктің алғышарты. Жыл соңына дейін сауда айналымының көлемі 4 миллиардтан асады. Алайда алыс-берістің межесі бұл емес. Алдағы уақытта оны 10 миллиард ақш долларына дейін өсіру көзделіп отыр. Сауда айналымын ұлғайту мәселесі екі елдің делегациясы қатысқан кеңейтілген жиында талқыға салынды. Бұл ретте Қасым Жомарт Тоқаев өзара тауар айналымын арттыру, инвестиция тарту, өнеркәсіп, ауыл шаруашылығы, құрылыс, көлік салалары бойынша кооперацияны дамыту мәселесіне айрықша назар аударды. Су, энергетика және мәдени-гуманитарлық салалардағы өзара ықпалдастық жайы да талқыланды. Ал қалу отырыста мәлім болғандай, екі ел арасында мемлекетаралық кеңес құрылады. Сонымен бірге Қасым Жомарт Тоқаев парламент және министрлер кеңестерін құруды ұсынды. Өйткені мұндай одақтастық екі елдің билігі қабылдаған шешімдерді тез арада іске асыруға мүмкіндік бермек. Сегодня мы приходим к договоренности. Бүгін біз мемлекетаралық қатынастардың мәртебесін одақтастық деңгейіне дейін көтеруге уағдаластық. Жаңа ғана осы мәселе бойынша пікір алмасып, мұның елдеріміз арасындағы мүлдем жаңа сапалы деңгей екенін атап өттік. Әрине, одақтастық қатынастар мемлекеттерімізге ерекше міндет жүктейді. Мен мемлекетаралық кеңес құру жөнінде ұсыныс айттым. Осы кеңес аясында біз қажетсіз ресмиліктен тыс іскерлік негізде жиі бас қосаламыз. Вот я хочу предложить, Касым Жомарт Кемелович. Ара қатынастарымызды нығайту мақсатында Өзбекстанда Қазақстан жылын, ал Қазақстанда Өзбекстан жылын өткізуді ұсынамын. Бүгін біз көптеген келісімге қол қойдық. Енді оларды жүзеге асыру үшін бізге жиі кездесуге тура келеді. Нәтижесінде қос мемлекет арасындағы ынтымақтастық одан әрі нығая түседі деген сенімдемін.
келіссөздердің соңында белгілі болғандай, екі мемлекет арасындағы бас бостандығынан айыруға сотталған адамдардың жазасын одан әрі өтеу үшін беру туралы шарт. Төтенше жағдайлардың алдын алу және оларды жою, ғарыш кеңістігін бейбіт мақсатта зерттеу және пайдалану, және қазақ-өзбек кедендік шекарасы арқылы энергия ресурстарын өткізу кезіндегі бірлескен кедендік бақылау сынды 15 түрлі келісімге қол қойылды. Бұдан кейін мемлекет басшылары бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдеріне брифинг өткізді. Бүгінгі келіссөзде қазақ-өзбек қатынасын жаңа деңгейге көтерудің тиімді жолдары айқындалды. Біз халықаралық және өңірлік өзекті мәселелер бойынша пікір алмастық. Көп жақты ықпалдастықты одан әрі дамыту жөнінде ортақ шешімге келдік. Бүгінгі сапар өзара қатынасқа да тың серпін береді деп сенемін. Осы орайда ынтымақтастығымызды жаңа одақтастық деңгейге көтеру туралы тарихи шешім қабылдағанын ерекше ризашылықпен атап өткім келеді. Бұл біздің бауырластығымызды бекемдеп, сан қырлы ықпалдастықты нығайта түсетін маңызды қадам. Поддерживаю предложение уважаемого Касым-Жомарта Кемелевича. Құрметті Қасым-Жомарт Кемелұлының екі елдің ынтымақтастығын нығайту мақсатында мемлекетаралық кеңес, парламентаралық кеңес және сыртқы істер министрліктерінің кеңесін құру жөніндегі ұсынысын қолдаймын. Мұндай деңгейдегі одақтастық міндетті түрде жемісін береді деп ойлаймын. Мәдени-гуманитарлық байланыс жөнінде де сөз қозғалды. Атап айтсақ, университет аралық ынтымақтастық жанданбақ. Қасым Жомарт Тоқаев Қазақстанның озық оқу орындары Өзбекстанда өз бөлімдерін ашуға мүдделі екенін жеткізді. Ахмет Яссауи стипендиясы бойынша қазақ тарабы өзбек жастарын Түркістандағы университетке қабылдауға дайын. Сондай-ақ елордада ұлы ақын Әлішер Науаиға ескерткіш орнатылады. Оған қоса тараптар екі елдің зиялы қауым өкілдерінің шығармашылық форумын өткізуін қолға алады. Бақтоптаева, президент телерадио кешенінің көмегімен, хабар 24. Қасым Жомарт Тоқаев пен Шавкат Мирзиёев жаңадан салынған Өзбекстанның Қазақстандағы елшілігіне барды. Мемлекет басшылары нысанның салтанатты ашылу рәсіміне қатысты. Елшіліктің ғимараты Тәуелсіздік даңғылының бойында Хазрет Султан мешітінің жақын жерде орналасқан. Қос президент жаңа ғимаратты аралап шықты. Жиын соңында қазақ елінің басшысы құрметті қонақтар кітабына қолтаңбасын қалдырды. Мемлекеттік сапар аясында Шавкат Мирзиёев Нұрсұлтан Назарбаев пенде кездесті. Елбасы әуелі Өзбекстан басшысын президент сайлауындағы жеңісімен құттықтады. Бауырлас халықтың игілігі жолындағы қызметіне табыс тіледі. Программа «Новый Өзбекстан» стратегическая. Очень хороший. Сайлау алды науқан барысында сіз ұсынған жаңа Өзбекстан стратегиялық бағдарламасында нақты мақсаттар мен міндеттер айқындалған. Халық мемлекеттің қай бағытта дамып келе жатқанын біліп отыруға тиіс. Кезінде мен де Қазақстан 2030 стратегиясын кейін еліміздің 2050 жылға дейінгі даму бағдарламасын ұсынған едім. Мен мемлекет басшысы лауазымында болған жылдары әрдайым біздің елдеріміз арасындағы екі жақты байланыстар дамытуға баса мән бердім. Сіз мұны жақсы білесіз. Осыдан соң елбасы бүгін екі ел басшылары қол қойған одақтастар байланыстар туралы декларациясының маңызына тоқталып, Қазақстан мен Өзбекстан қатынастарының жаңа параға ашылғанын атап өтті. Шынында да біз бір халықпыз, бір халықпыз. Тілімізде бір, дінімізде бір. Елдеріміздің арасындағы досты қарым-қатынастың маңызы зор. Ол туындаған мәселелер шешуге септігін тигізеді. Өзіңізге мәлім, мен өңіріміздегі 5 мемлекетті экономикалық кеңеске біріктіруге тырыстым. Сол үшін Орталық Азия елдер басшыларының консультативті кеңесін құруды ұсындым. Осы бастаманы қолдағаныңыз үшін сізге ризашылығымды білдіремін. Өз кезегінде Шавкат Мирзиёев Қазақстан барлық жетістікке сындарлы саясаттың арқасында қол жеткізгенін айтты. Сонымен қатар елбасының Қазақстан-Өзбекстан стратегиялық ынтымақтастық қатынастарының қалыптасуы мен дамуына қосқан сүбелі үлесіне назар аударды. На самом деле вот все, что вы заложили за все эти годы,
Тәуелсіздіктің 30 жыл ішінде сіз қазіргі қарым-қатынасымыздың негізін қаладыңыз. Елдеріміз арасында әрдайым ашық әрі сенімді байланыс болсын дедіңіз. Соңғы 5 жылда осы бағытта серпіліс бар екенін байқап отырмыз. Сізбен бірге жұмыс істей бастаған кезде Өзбекстан мен Қазақстан арасындағы сауда айналымы 317 миллион доллар болатын. Қазір ол 4,5 миллиард доллардан асады. Бүгін Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаевпен алдымызға бұл көрсеткішті 3-4 жылда 10 миллиард долларға жеткізу туралы маңызды мақсат қойдық. Жамбыл облысының қару-жарақ қоймасындағы жарылыс қорғаныс министрлігінің кінәсінен болды. Бұл туралы төтенше жағдайлар министрі Юрий Ильин мәлімдеді. Сала басшысының айтуынша, жарылыс толығымен қорғаныс ведомствосының жауапсыздығы әрі дұрыс ақпарат бермеу салдарынан болған. Құтқарушылар өртті сөндірер алдында мамандармен кеңесті, бірақ жарылу қаупі бар заттар туралы мәлімет берілген жоқ, деді министр. Подразделение службы пожаротушения Жамбульского гарнизона. Өрт болып жатқан жерге бірінші кезекте барлау жұмыстары жүргізіледі. Және нысан басшылығынан мән-жай сұралады. Жарылыс қаупі бар ма, жоқ па соны анықтайды. Ал бұл жағдайда мекеме басшылығы да, қорғаныс министрлігінің басшылығы да, қоймада жоғары температурада жайғана жанып кететін тротил сақталғанын. Және ол жарылмауы тиіс, сондықтан қауіп-қатер жоқ екенін мәлімдеді. Pfizer вакцинасын ақылы салдыруға ниетті қостанайлықтар алдын ала өтініш бере бастады. Олар үшін үш емдеу мекемесі дайын тұр. Вакцинаны облыс орталығындағы бірінші және төртінші емханада, сонымен қатар Рудный қаласындағы нөмірі екінші емханада алуға болады. Ал тегін Pfizer-ді 1870 аймақ тұрғыны салдыртқан. Олар жүкті және балды емізетін әйелдер, кәмелет жасқа толмаған балалар. Вакцинаны өз еркіммен салдырдым. Ата-анама, туыстарыма ауру жұқтырып, вирус тасымалдаушы болғым келмейді. Себеп оларды күнделікті көрем, және оларды қорғауым керек. Коронавирустың жаңа омикрон штамы Ресейге де жетті. Вирустың бұл түрі Оңтүстік Африка Республикасына келген екі азаматтан табылды. ПТР-тест нәтижесі олармен бірге ұшып келген тағы 10 жолаушыдан коронавирус анықтады. Олар дәрігер бақылауында. Жалпы омикрон штамын жұқтырғандарда ауру жеңіл өтеді. Бірақ қорытынды жасауға әзір ерте, себебі жаңа штам жайлы нақты мәлімет бірер аптадан соң белгілі болады. Осы омикрон штамынан әлемде бүгінге дейін ешқандай өлім-жітім тіркелмеген, айта кеткен жөн. Өткен айда Африка құрлығынан анықталған омикрон бүгінде 40-тан аса елде расталды. Ал Таиландта омикрон штамын жұқтырудың алғашқы дерегі тіркелді. Коронавирустың жаңа түрі Испаниядан ұшып келген ақш азаматынан анықталды. Онымен қарым-қатынаста болған адамдардың барлығы ПТР-тест тапсырды, бірақ вирус табылған жоқ. Осыдан кейін Таиланд билігі Африкадағы 8 елмен әуе қатынасын уақытша тоқтатты. Алматыға 3-ші желтоқсаннан бері ұшып келген 685 жолаушы оқшауланды. Олар Ұлыбритания, Германия, Египет, Италия және Канададан келген. Мегаполисте санитарлық карантиндік пункттердің жұмысы күшейтілді. Жуырда омикрон штамының ел аумағында тарауына жол бермеу үшін жаңа қаулы қабылданған еді. Оған сәйкес соңғы 14 күн ішінде бірқатар елден оралған жолаушылар 7 күн үй карантиніне оқшауланады. Жеке тұлғалар арасындағы аударымдарға салық салынбайды. Мемлекеттік кірістер комитеті жеке тұлғалардың мәліметтері жалпыға бірдей декларациялау аясында банктерден 2025 жылы қабылдана бастайтынын хабарлады. Стратегиялық жоспарлау және реформалар агенттігінің басшысы Қайрат Келімбетов те мобильді аударымдардан таландырып дамыту керек деген пікірде. Бұл туралы ол Национальный интерес бағдарламасының студиясында Ерлан Бекхожинге берген сұхбатында айтты. Бұл бағдарламада кім қонақ болмады? Білді министрлерден бастап, әкімдер мен жетекші саланың басшылары, сарапшылар өзекті мәселелерге қатысты ой қозғады. Ал осы жолы студия қонағы Еуразиялық кеңістікке белгілі экономист Қайрат Келімбетов. Бүгінде ол Астана халықаралық қаржы орталығы мен стратегиялық жоспарлау және реформалар агенттігін басқарады. Ол мобильді ақша аударымдарына қатысты ой бөлісіп, нақты көзқарасын білдірді. Каспий кизет
Это новая экосистема. Каспий Кизет – жаңа экожию. Маркетплейс және оның түрдік қызметтерін қазақстандықтар жиі пайдаланады. Айталық коммуналдық, мемлекеттік қызметтер үшін кинотеатр мен дүкенге барғанда төлем жасайды. Бірақ кәсіпкерлер өз бизнестеріне басқа бағытта қолдана бастады. Каспий Кизет – сәтті жоба. Мемлекет басшысы оны бірнеше рет мысал ретінде айтты. Демек, түсіну керек, қолма-қол есеп айырысуға оралуды ешкім көздемейді. Керісінше, кез келген мемлекет электронды ақша айналымын дамытуға күш салады. Оның үстіне телефонның көмегімен әпсетте төлем жасауға көпшілікті үйреніп қалған. Мемлекеттік кірістер комитеті хабарлағандай, жеке тұлғалар арасындағы ақша аударымдарына салық салынбайды. Бәрі бұрынғыдай қалады. Клиенттердің мәліметтері салық органдарына берілмейді. Бұл мәлімет банкты құпия туралы заңмен қорғалады. Каспий Кизет провел двойной листинг. Компания Лондон Қор биржасы мен Астана халықаралық қаржы орталығы биржасында екі листинг өткізді. Бұл екі жүйенің құны 27 миллиард доллар. Бұрын елдегі шағын банктың бір еді. Бүгінде әлемдегі ең ірі қаржылық платформа айналды. Біз финтех платформаларды қолдаймыз. Қазір біз қолма-қол ақша төлемдеріне негізделген экономикадан қолма-қол ақшасыз экономикаға көшу кезеңіне аяқ бастық. Мұнымен нақты айтуым керек. Және бұған Каспий Кизет зор үлес қосуда. Қазақстанда жеке кәсіпкерлер 2023 жылға дейін салық төлеуден босатылған. Сондықтан әлде бір жаңа төлемдерден қорқуға негіз жоқ. Мобильді аударымдарды әдеттегідей қолдана беруге болады. Айта кетейік, сұхбаттың толық нұсқасын бүгін Хабар арнасынан 22:30-да Ерлан Бекхожин мен Национальный интерес бағдарламасынан көре аласыздар. Назерке Тоғжан, Хабар 24. Әлеуметтік желі қолданушылары тағы шулады. Бұл жолы жаңа жылдан бастап мұғалімдердің еңбек ақысы қысқарады деген ақпарат тарады. Ақпараттың рас өтірігі Стоп фейк айдарында. Әлеуметтік желілерде жаңа жылдан бастап педагогтердің еңбек ақысы қысқаратыны туралы ақпарат тарады. Бұл жалған. Білім және ғылым министрлігі бұл хабарды жоққа шығарды. Желіде тараған хабарламада еңбек ақының 25%-ке өскеніне қарамастан, жаңартылған бағдарлама бойынша сабақ бергені үшін 30% қосымша төлемдер алынып тасталатын айтылған. Білім және ғылым министрлігінің баспасөз хатшысы Мөлдір Абдуалиева жаңартылған білім беру мазмұны үшін қосымша ақы бұрынғыдай төленеді. Сонымен қатар, келер жылдың қаңтар айынан бастап педагогтердің еңбек ақысы тағы 25%-ке көтерілетінін айтты. Тіпті ұстаздарға дәптер тексеру және сынып жетекшілігі үшін үстеме ақы екесеге арттырылған. Сондай-ақ тәлімгерлік үшін қосымша ақы төлеусінде жаңа санат пайда болған. Жаңартылған білім беру мазмұны үшін қосымша ақы бұрынғыдай төленеді. Сонымен қатар, келесі жылдың қаңтар айынан бастап, мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаевтың тапсырмасы бойынша педагогтердің еңбек ақысы тағы 25%-ға көтерілетінін еске саламыз. Айта кетейін, 2020 жылы педагогтердің еңбек ақысы 25%-ға, 2021 жылы тағы 25%-ға өсті. Бұдан бөлек, президенттің қолдауының арқасында біліктілік санаты үшін қосымша ақы 30-50% пайызға дейін ұлғайтылды. Хабарымыз жалғастырамыз. Қапшағайда ұзақ жылдар бойы қаңырап бос тұрған көп қабатты үйлер қалпына келтірілді бастады. Шаһар билігі қаладағы 4 ғимараттың үшеуіне инфрақұрылым жүйесін тартты, жеке инвестор есебінен күрделі жөндеуден өткізіп те берді. Қала көркін қашырып тұрған өзге де нысандарда жаңарту жоспарда бар. Қаланың қақ ортасындағы мына ғимарат бұрын наубайхана жұмысшыларының жатақханасы болған. Оңтайландыру кезінде өндіріс орны жекеменшікке өтіп, тоқырау жылдар тұралап қалды. Содан бері аталған нысанда қараусыз қалыпты. Бұл жерге үнемі маскүнемдер жиналатын. Кейде оқушыларда кіріп, үстіңгі қабаттарға шығып алатын. Сол кезде мұғалім ретінде алаңдайтынбыз. Енді тұрғындарға арналған пәтер болады. Бұл дегеніңіз жақсы ғой. Енді бас ауыртар мәселе болмайды. 20 жылдан аса қаңырап бос тұрған ғимарат енді көрікті баспанаға айналады. Оған 60 отбасы қоныстанбақ. Әкімдік өкілдерінің айтуынша пәтерлер құрылыс аяқталмай жатып-ақ сатылып кеткен. Қазір қалада осындай үш үй күрделі жөндеуден өтіп жатыр.
Биылғы жылы 3 үй салынып бітеді. Салынып біткен жағдайда 188 пәтер берілетін болады. Сонымен қатар келесі жылы 360 пәтерлі үй салыну жоспарлануда. Қазіргі уақытта проекттік жобалық құжаттары дайын, экспертизасы өтілген. Құрылыс монтаждау жұмыстарына бюджеттік өтінім берілген болатын. Жергілікті билік келесі жыл тағы бір көп қабатты үйді жөндетіп пайдалануға беруді жоспарлап отыр. Сол кезде қаладағы қараусыз қалған нысандар мәселесі толықтай шешімін тауып, өзектілігін жояды. Шыңғыс Қалиден, Қуаныш Түргенбаев, Хабар 24, Алматы облысынан. Ақмола облысында биыл ауылдарды дамытуға 20 миллиард теңгеге жуық қаржы жұмсалған. Оның басым бөлігі бюджет қаражаты. Ал шамамен 15% кәсіпкерлердің үлесі. Бұған біраз елді мекендерде жолдар жөнделді, әлеуметтік нысандар қалыпқа келтірілді. Баспаналар салынып, ауылдың басқа да кем-кетігі түзелді. Дегенмен өркениеттен жұрдай ауылдарда жоқ емес. Жалпы аймақта елді мекендердің дамуы қалай, бұл жайлы әріптесім айтады. Тәуелсіздік жылдары түлеген елді мекендердің бірі Зеренді аудандығы Еленовка ауылы. Қазір мұнда 1000-нан астам халық тұрады. Жергілікті жұртшылық соңғы жылдары жолдарымыз жөнделіп, су тартылды. Мектеп ғимараты қалыпқа келтіріліп, жаңа өндіріс ошақтары іске қосылды дейді. Нәтижесінде мұнда қоныс аударғысы келетіндер көбейген. Ал сау жерлерден барлығы осында келіп жатыр. Е жақтардан, чисто поледен, арық балық жақтардан. Жаман емес, жақсы. Мешіт салынайын деп жатыр, халық өз несімен салып жатыр, өз қаражаттарымен. Сол енді жақсылық болып отыр, ондай не жоқ. Жақсы барлығы. Бұл Еленовка ауылында 10 шақты туа бар, 12 шаруа қожалығы бар, магазиндер бар, 6 магазин бар. Мысалға, бір магазин жаңадан салынып жатыр, мінекей алла жаса келесі жылы 7 магазин болады. Ауыл гүлденіп жатыр, жақсарып жатыр, халықтарға жұмыс табылып жатыр. Кирпичный завод жаңадан салынып жатыр. Аллашса, ол да жақ, тағы кісер алады. Бірақ ауылдардың бірі Еленовка секілді емес. Мәселен, қазір облыстағы 600-ге жуық елді мекеннің 40 шақтысы жабылу алдында тұр. Оларда халық саны 50 адамнан аспайды. Ал соңғы 10 жылдың ішінде өңірде 34 ауыл картадан жойылып, 12 мың адам қалаға көшіп кеткен. Жергілікті билік өкілдері болса, мұны урбанизациямен байланыстырады. Айтпесе, ауылға көңіл бөлінбей жатқан жоқ, дейді олар. Егер біздің облыстың жалпы бюджеті 144 миллиард теңге болса, соның жартысына жуығы аудан, ауылдарды дамытуға жұмсалады. Ал сіз айтқан болашағы жоқ 44 ауылдың қазір мәселесі жергілікті әкімдіктерде қаралып жатыр. Оларды жабу немесе басқа елді мекенге қосу жайлы шешім шығарылады. Бірақ олар мүлдем қараусыз қалды деген сөз емес. Ондай ауылдарға да жергілікті бюджеттен қаржы бөлінеді. Жауаптылардың сөзіне сенсек, картадан жойылған ауылдың өзінде халық тұрып жатса, ол жер көрші елді мекенге көше немесе бөлімше ретінде қосылады. Сондай ауылдардың күйін кешпеуді мақсат еткен обал ауылының тұрғындары қазір өздеріне көп балалы отбасыларды шақырып отыр. Себебі мектепте 40 бала ғана қалған, ал одан азайса білім ошағы жабылуы мүмкін. Осы мектепті сақтап қалайық, елді сақтап қалайық деген оймен ана жолы жиналғанбыз ел болып. Сондықтан бізге көп балалы бір 3-4 семья болса, келіп осы елге қоныс аударып келсе, біз ел боп көмектесіп жәрдем етуші едік. Обалықтар ауылға көшіп келген көпбалалы отбасыларға үй әперіп жұмыс тауып беруге де даяр. Алайда барлық ауыл мұндай ұйымшылары қуатты емес. Сондықтан жалпы ауылдықтардың қалаға көшу үдерісін тоқтату мүмкін емес секілді. Ал әзірге Ақмола облысындағы 734 мың тұрғынның жартысынан астамы ауылда тұрып жатыр. Дамир Берголов, Евгений Шинкаренко, Виктор Полянный, Ақмола облысынан, Хабар 24. Қазір ел бойынша жер-су мекенге қатысты 7 мыңға жуық идеологиялық ескірген атау бар. Бұлар алдағы уақытта жаңартылады. Қазір анамасты ғалымдар көне атауларды тауып, оны ғылыми тұрғыда дәлелдеп, өз ұсыныстарын айтып жатыр. Осының негізінде еліміздің 3D картасы жасалады. Ғалымдар биыл Ақмола мен Жамбыл облыстарын зерттеген. Осы орайда мамандар бірталай өзгеріс қажет деп отыр. Елді мекендер мен су аттары, патша және кеңес өкіметтерімен тың игеру, сондай-ақ өзге ұлт өкілдерінің елімізге қоныс аудару кезінде өзгеріп кеткен. Содан бері бұрмаланған күйде аталып келеді. Өзгертуді қажет ететін атаулар жеткілікті. Тарихқа үңілсек, сонау Ресей патшалығының орыс географиялық қоғамы осы Сібірді және Қазақстан территориясын игеруге орыс топографтар мен геодезистерін жіберген. Олардың барлығы тілді білмеген. Олар қала есіді солай жазылды. Ең соңында жазуға, оқуға, айтуға қиындық болғаннан кейін өздерінше өзгерте салды. Қазір мына Ақмола облысы бойынша 218 атауды ұсынып отырмыз. Жамбыл бойынша 100-ден тарта атауларды ұсынып отырмыз.
Былтыр біз солтүстік Қазақстан мен Қарағанды облыстарын зерттедік. Биыл Ақмола мен Жамбыл облыстары. Алдағы уақытта біз барлық облыстарды зерттеп барып, соңында біз мына 3D картасын, электронды картасын жасау жоспарланып отыр. Кейін бәрі зерттеліп біткеннен кейін мына жергілікті әкімдіктер бізде атау беру мәселесі жергілікті әкімдіктер арқылы жүзеге асырылады ғой. Ол атау берген кезде жаңағыдай халықтың пікірін ескеріледі. Халықтың пікірін ескеру кезде мына құжат ол кісілерге тарихи дерек негізінде жолданатын болады. Әзірге айтарымыз осы, аман сау болыңыздар.